Бүгін тұңғыш президент қорында 10-шы әлеуметтік идеялары мен жобалары жәрмеңкесі өткізілді. Менің елім, менің жеке жауапкершілігім атты шараға 200-ге тарта қоғамдық ұйымдар қатысқан. Мұнда спорт, зияткерлік ойындары мен қолтаңбалы өнерден бастап психологиялық жәрдемнің түрлері тың бастамалар таныстырылды. Жәрмеңкеге қатерлі ісік дертіне шалдыққан балаларға арналған көбелек шығармашылық шеберханасының жобасы да әкелінген. Сондай ақ мүмкіндігі шектеулі жандарды спортқа бейімдеуге, көзі нашар көретіндерге ағылшын қарпын үйретуге машақтайтын жобалар да бар. Қазақстанның әр аймағынан келген үміткерлердің мақсаты біреу: тың идеялар арқылы табыс көзін ашу, әлеуметтік кәсіпкерлікті дамыту, қоғамның аз қамтылған мүшелеріне көмек көрсету. Қатарынан 10 жыл бойы ұйымдастырылған шара қорытындыланып, жеңімпаздар бағалы сыйлықтарды иеленеді. Жүзден жүйрік шыққан жобаларды жүзеге асыруға енді тұңғыш президент қоры қаржылай қолдау көрсетпек. Осы күндерде жүріп жатқан жұмыстар, істер бәрі жастардың қолында. Өйткені болашақ жастардың қолдарында. Жәрмеңкеге қосылған жобалар, олар болашақтағы өзіміздің экономиканың дамытуына үлкен үлес қосады деп ойлаймын, соған сенемін.